Karakaral ауданында дала өрті оқшауланып, жағдай тұрақтанған. Дегенмен тұрғындар жайылым жерлерді қызыл жалын шарпып кеткеніне қапалы. Сондай-ақ ауыл азаматтары шағын елді мекендерде төтенше жағдайға қашанда сай болуы тиіс дегенді алға тартуда. Тақырыпты тілшіміз Мақсат Бисенай тізбектесін. Дәл қазір біз жедел штаб орналасқан теректі ауылы аумағындамыз. Шыны керек мамандар қазір әуеден дала өрті орын алған аумақтарды бақылап шықпақ. Есеп бойынша 45 мың гектар аумақ қызыл жалынға оранған болса, бұл көлем әлі де ұлғаюы мүмкін. Сондықтан мамандар нақты анықтап болған соң ресми мәлімет береміз деп отыр. Ал бұл Қарқаралы ауданына қарасты Қарабұлақ ауылы 600-ден астам тұрғыны бар аяда елді мекен қызыл жалын беттеп келе жатқанын 7 қазан күні кешкі сағат 6-лар шамасында аңғарған. 40-қа жуық тұрғын қолдарына тиген құралдарды ұстап бірден өртті сөндіруге аттанады. Әбір болғанда мамандар қосылып, алапат өрт бірнеше сағат арпалыстан соң сәтті аяқталған. Жергілікті жұрт ендігі уақытта шалғай ауылдарда төтенше жағдайға арналған техникалық материалдық базасын жетілдіре түсу қажеттігін айтады. Көк түтін болды ауыл. Прям көрініп тұрды. Кешке жақын өзі қас қарайғанда қызарғаны прям көрініп, прям ауылға келе жатқандай болып тұрды енді. Сыртқа шыққанда. Назаматтары қолдарын мен киімдерін менен соққылап атты енді. Шыны керек өзіміз көзімізбен барып көрмесек те енді жаңағындай видеоларынан түсіргеннен көрдік. Ауыл тұрғындары үшін жайылым жердің біршама бөлігі өртке оранғанда қынжылтып отыр. Дегенмен мал шығыны болмағанына қуанышты. Өрт өте қауіпті болды енді. Ауылдың маңында болғандықтан барлығымыз ер азаматтар болып, ауылдың жастары болып, ауылдың ер азаматтары барлығымыз жиналып, атсалыстық өшіруге көмектестік ұжым болып. Ауылдың жанына дейін келетін жағдайға жетті енді өрт. Көбінесе адамдар жаңағы хлопушкамен алып өшіріп сөйтіп жүрдік. Барлығы болды. Әскери азаматтар барлығы болды. Қарқаралы ауданынан басталып, Павлодар өңіріне дейін жеткен қызыл жалын кеше түбегейлі оқшауланды. Дегенмен мамандар аумақтарды бақылауға алған. Жалпы өртті ауыздықтауға 306 адам және 37 бірлік техникадан тұратын күштер мен құралдар жұмылдырылған. Тікұшақтар мен аумақтарды бақылауда жүзеге асуда. Мал шығыны ресми түрде тіркелмеді дейді аудан әкімі. Жедел штаб өз жұмыстарын атқаруда, біз орындамыз. Кез келген сұрақтарға уақытында жауап беруге 31-366 номері. Өңірдің коды 872-146, ол кезде желі қамтамасыз етілген. Сондықтан барлық тұрғындарымызды сабырлық сақтауға шақырамыз. Қазіргі таңда өрт шарпыған аумақтардың нақты есебін анықтау жүргізілуде. Осы тұста жайылым жерлердің нақты көлемі де белгілі болмақ. Содан кейін барып аудан билігі тиісті шешімдер қабылдамаса, жайылымсыз қалған шаруа адамдарына ауыртпалық түсері анық. Мақсат Бисенаев, Мұрат Төкенов, Роман Капулов, сарыарқа телеарнасы.